Көмекке мұқтаж, мүмкіндігі шектеулі жандарға жаппай жылу жинау деректері елімізде жиілеген. Ал арасында арам пиғылын іске асырмақ болғандарға қандай амал қолданылады? Оны тікелей байланысқа қосылып тұрған ақпарат және қоғамдық даму министрлігі азаматтық қоғам істері комитетінің бас сарапшысы Аян Оразбаевтан сұрап көрсек. Аян Құрақұлы, кеш жарық, сіз эфирдесіз. Бірден сұрақтарға көшсек. Бүгінде еліміздегі қайырымдылық индустриясы қандай жағдайда? Жалпылама қайырымдылық мәселесі Қазақстанға тән іргелі тарихи мәселе, дәстүр деп айтсақ болады. Қайырымдылық мәселесі соңғы уақытта, соңғы 10 жылда қарыштап дамып келе жатыр. Ол оның 60%-ға дамығаны көтерілген байқатып отыр. Жалпылама бұл құбылыстың, бұл қайырымдылық мәселесінің дамуына да мемлекеттің тарапынан жасалып отқан қолдау деп айтсақ болады. Өйткені рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде жомарт жүрек жаңағы сыйлықтар ұйымдастырылды. Бұл сыйлықтар жалпы үш деңгейде, аудандық, облыстық және республикалық деңгейлерде ұйымдастырылып жатыр. Бұл жомарт жүрек сыйлығының басты мақсаты меценаттарды осы өзінің туған жеріне қайырымдылыққа тарту. Оның қорытындысы мысалы ауданда басталды, кейін облыстарда болса осы желтоқсан айында республикалық ауқымы Астана, Нұр-Сұлтан қаласында өтетін болады. Осы ел арасында қайырымдылық көмек көрсетудің қандай түрлері ең көп таралған? Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі тарапынан және тапсырысымен әлеуметтік зерттеулер ұйымдастырылды. Біздің байқап отырғанымыздай ең ауқымды бөлігі деп айтсақ болады, немесе жалпы елімізде қайырымдылықтың 50%-ға жуығы ол жағдайы төмен отбасыларға көмек. Екіншісі ол 18%-дің төңірегінде ол науқас балаларға көмек. Одан кейінгі орында 17%-ын құрап отыр. Ол жаңағы діни ұйымдарға қолдау көрсету жұмыстары болса, ар жағындағы 13%-ы жалпылама түрлі салаларға жұмсалады қайырымдылық мәселесі. Жақсы, түсінікті. Жалпы қайырымдылық шаралары елімізде көптеп өткізіледі. Әркім өзінше ұйымдастырады. Енді осы шараларға қандай да бір бақылау немесе тіркеу жүргізіле ме? Өйткені қазір осы қайырымдылық шараларына жиналған ақша алаяқтардың қолына түсіп кетіп жатқан жағдайлар да аз емес. Осыны болдырмаудың амалы бар ма? Әрине, оның амалдары бар. Ең алдымен ол қолданыстағы заң. 2015 жылдың 16 қарашасында қайырымдылық туралы заңы қабылданған. Сол заңның шеңберінде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінгі уақытта ақпарат және қоғамдық даму министрлігі тарапынан жалпылама әлемдегі озық тәжірибелер зерделенді. Сол жұмыстардың шеңберінде бүгінгі уақытта жаңа заң жобасын қабылдау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол 2 жылда алдағы заң қабылданатын болады. Ал осы заңның жаңа жобасында қарастырылатын басты өзгерістерге тоқталып өтсеңіз. Жалпылама заң жобасында көптеген мәселе қарастырылып отыр. Оның жаңа өзіңіз айтып отқан алаяқтық деп айтамыз, соған жол бермеу. Сол себепті бұл заңның өзінің ең басты мақсаты қайырымдылық, еліміздегі қайырымдылық мәселесін дамыту. Бұл жақта үш ең ауқымды жұмысқа тоқталып өтсек болады. Оның біріншісі жалпылама салықтық жеңілдіктер, екіншіден қайырымдылық ұйымдарының ашықтығы. Өйткені көптеген проблемалар осы жерден туындап отыр. Ол жаңа өзім айтып өткендей халықаралық тәжірибеге байланысты осы мәселені енгізу. Үшіншісі жалпылама қайырымдылыққа бизнесті, меценаттарды тарту, оларды ынталандыру жұмыстары. Жақсы, рахмет. Тікелей эфирге шығып тұшымды жауап бергеніңізге алғыс айтамыз. Құрметті көрермен, ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің сарапшысы Аян Оразбаев тікелей байланыста болған еді. Біз ары қарай жалғастырамыз.